Астананын быйылгы туган күнүн атап өтүүгө 700 миллион теңге жумсалат. Жыл сайын чет элдин әншілер тыңдалат мерекеге, быйыл да өзге елден артисттер мен әншілер шақырылмак. Азыр Астанада мерекелік шараларға дайындық қызу жүріп жатыр. Сол жағалаудағы көрікті ғимараттардың алды тағы жаңартылып, жұмысшылар көзілмей жолдарды жөндеуде. Шенеуніктер биыл қала күніне орай 70-тен аса мәдени шара өтеді деп жоспарлап отыр. Туған күнді ұйымдастыруға 20 мыңнан астам адам атсалысады. Мемлекеттен бөлінетін қыруар қаржыны қайтару үшін мерекелік шараларға билеттер таратылмайды дейді шенеулер. Концерттер мен байқауларға билеттер 1000 теңгеден жоғарғы бағаға әзірден сатылып жатыр. Биыл Астананың төрінде шетелдің атақты Эйкон, Блю топтары өнер көрсетпек. Бірақ шенеуніктер шетелден шақырылған әншілерге қанша ақша төлейтінін айтпай, құпия сақтап қалды. Мерекелік шаралардың барлығы өз-өзін қаржылық тұрғыда ақтайтын мерекелік шаралар болғаннан кейін бағдарламаға қосылып отыр. Шетелдік әншілер болғанда бізден жаңа келіп отыратын Акын деді, Экін, Блю тобы мәселен, олардың барлығын райдарлығына сәйкес төленеді. Алдыңғы келісім бойынша. Олар бағасын көрдіңіз ба деген ғой, қанша? Жоқ, мен ол бағасын қанша екенін қазір айта алмаймын, өкінішке орай сізге.